Ема, басым ауырып кетті, кәдімгідей жақсы ұйқы қандырып алдық. Ей, Сизи, тұрсай, ей. Ей, ей, не болды? Уже обед болып жатыр ғой. Хей, бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Көншуақ, және мен қасымда Сизи. Бүгін, короче, ішім пысып, бір выживание түсірейін деп едім енді далада. Так, ей, ана қара, шалкерлер жүр. Е, қашса еш. Ебать, стоп, анау в натуре шалкерлер ма или там житель ма? Житель ма или как? Ема, анау шынымен, ёпрст, анау қазір астынан кітай бір дракон ба, бір бәле шығарады анау. Е, Сизи, короче, ана жерді көрдің ба? Ананы көрдің ба? Анау скелет, анау неше қолына қылыш ұстап тұрған нені, скелет киім кигізіп қойған ғой. Иә. Короче, соны барып сен аласың, и менің үйімнен саған басқа да бір қылыштарды беремін қазір, үйге барып Жоқ, үлгерсек. мен барамын, ондай болған. Боши. Так. Тез, жүр, есік жап, есік жап. Ё-моё. Мынаның бәрін алып тастау керек. Ну, короче, өйтіп қос. Алин қызы мен, короче, мынау Сизи үшеуміз тұрамыз бұл үйде. Если что, Сизидің каналына да тіркеліп кетеміз. Мына бәрін тазалау беретін уақыт жоқ қазір ше. Мына берке, берке, берке. Мына жерде защита значим бар. Мыналарды алып ал сен сразу. Мен қазір үйге барып. Ёпрст! Не болды? Астынан кішкентай бір бөле шығарды ғой анау. Жаңа деген дракон дейтін ба, сондай бір бөле. Адам шошып жүр ғой. Алып үлгер, алып үлгер, тез, тез. Келіп жатсың ба? Мен қазір үй. Сол затын аламын. Ё-моё, мына жерде дәу не фантом жүр ғой, ёпрст. О да. Қала не, е, ауыл не болып кеткен, ё-моё. Қала, қала деппін ғой қасқа. Ойбай, Кеше ғана нормальный ғой. ойбай, мама, қаш, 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 қаш. Ебать, Басқа суда жерге да кету жүр. керек ау бізге. Ой, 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 ой. Ё-моё, жердің астынан басымен дракон шығарып жатыр ғой анау. Қаш, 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 үйге кіріп ал, Сен үйге үйге кіріп. бар да? Есік жап, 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 жап. Болды. Кір, кір, есік жап. Е, аяқ киімді ғана кидің бе, не? Ей, я тут. Мына сундуктағы, короче, мынау қылыш, меч дейтін бәрін сен ала бер, мен өзім мына жақта бар заттарым. Есікті өзім ашам. Әлі ашпай тұр. Мына заттардың бәрін киіп алайын мен. Мен неге ғой? Е, сен ғана жоқ бұл жақта уже. Так, мына оқтарын да алып алайық. Так. Мына жерге қайтадан бір блок қоя саламыз қазір. Так, мына фук, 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 фук. Ана іште дәл үйіміздің қасында Жәнібек сен айтқан жоқ. Қысқаның ағаш қаяққа кетті? Сундук қаяққа кетті? Ой. Так, тұр, киіндің ба? Иә. Тұр. Е, неңді алсай, ана үстін алсай, үстін защиталар бар ғой сол жақта. Тұр, үлгереміз ба? Жүр, киімін ал, киімін ал, жүр, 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 тез, тез, тез. Бол, бол, бол. Есік жап, кір. Мынау әлі жүр ана жақта. Мыналарды ал, тез, тез. Қор, киіп ал енді. Так, Мен үйге барып киемін әйтпесе. Ё-моё, аналарға садағым жете ме екен мен? Деп отырсақ ше, жоқ, алысқа кетіп қалады. О, тигіздім. Балтамен келе жатыр анау. Ох ты, екі оқпен құлап тұрасың ғой. Ема, тағы да мынандай фантомдар жүр. Ема, мыналар қаяқта? Ойбай, келе жатыр. Ана түсіп кетті, түсіп кетті, түсіп кетті. Болды, смело өлтіріп аламыз. Ойбай! Мама, ойбай, отырма, отырма, отырма. Отыратын уақыт тапқан екенсің сен, ё-моё. Қасық. А, қылышпен сразу барып дым дым ұрып тастайыншы. Давай, давай, давай. Бля, ана ар жағынан астында тиіседі. Оны өлтірдім, өлтірдім. Ёпрст. Ой. Ё-моё. Ойбай, суға түсіп кетті, суға түсіп кетті. Ема, достар, мынау болмайтын жерден суға түсіп кетті. Ема, Ема, ауа жетпей жатыр, ауа жетпей жатыр. Ё-моё, просто андай бір нәрсесін жіберіп жатыр анау. Пашамайт. Ема, давай, давай, сындыр, сындыр, сындыр. Ұр, ұр, ұр. Жоқ, өлме, өлме. Үлгереміз, үлгереміз. Смел. А, қысылдым мен. А! А, жоқ, жоқ, жоқ. Судың астына кір. Судың астына кір. Ей! Ема, мен құтқарып қалдым. Давай, сындыр, сындыр, сындыр. Мына толып жүр, маған көмектес, Сизи. Қаш, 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 қаш. Аса блок қой. Қаш, қаш, қаш. Ема! Арқамда арда жүр. Дракондар. Сен қаяқтасың? Міне, келдім. Қаш, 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 қаш. Ё-моё, мыналар толпа ғой. Кір, есік жап. А! Бека, есікті жап. Так. Е, бикасын ше, қумашы ше, қандай бика? Так, маған бір алма, менде бір алма бар. Бірақ олар төбеден де ұша алады ғой, просто, ё-моё. Ема, аяқ астынан жаңбыр жауып кеткенше. Ә, мен Қарным үйдемін. ашып отыр. Ютуб хаусқа келдің ба сен? Я өзімнің үйімдемін. Так. Мен төбеге шығып көрейінші. Ойбай, мыналар үйдің ішіне кіріп алды ғой. Опа, қойсақ болды. Енді қатып кетті атауы, достар, білмеймін, түсінбедім неғып екенін ше. Жаман қатып отыр мына Майнкрафт. Так. Киініп алдық. Аналар бізге по-любому өлтіру керек қой, ё-моё. Қараңғы отыр, мен ұйықтап алайыншы, лаз болса ше. Ойбай, ойбай, ойбай. Пш. Ема, тұрдық, тұрдық, тұрдық. Жаман тоқтайтын шығар, давай, тоқташы, тоқташы. О, тоқтады, қазір көресіңдер. Мына жерді сындырып тастайық. Так, аналар әлі ұшып жүр. Қалаға атака істеп жүр аналар. Ё-моё. Ойбай! Басып келе жатыр ғой анау. Ё-моё. Мама! Ойбай, ойбай. А! Қайтадан блок қойып тасташы мына жерге. Так, сидя ютуб қосып жүр ау деймін әлі ше. Ей! Е, қудыртпа, ей! Құтым кетіп жатқан несі, мынау қуат екен ғой. Ей! Мынау қалай кіріп алды үйге? Тесігі жоқ қой еш жерде. Отырып алайықшы мына жерге. Так, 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 так. Мә, шеше, өлтіргенсің ғой. Ема, күтіп алдым кәдімгідей бар ғой. Так, короче, бүйтеміз. Е, маған тамақ керек ше, ёп, просто. Қаш, қаш. Қаш, қаш, жүгіре алмай қалдық, а то әлім қалмады ше. Ана қойды өлтіріп аламын ғой деймін барып. Балтамды тауып алайын барып. Құрбандыққа шалайық мынаны тез тез. Не, сразу вот так. Ей! Ей, еще анау жетерге тиісіп отыр ғой, ёп, просто беркен, на саған. Бірақ оқ қой құның, бірақ оқ. Так, так. Е, мына ала жеп алмаймын ба қалтаны, сәбден теріп алайыншы. Соғысқа бәрі өлтіріп тастады ғой. Термейді. А, былай күні түні осы жерде бала шағасын жинап жүреді. Ай, өлтіріп қой. Бәрін теріп алып жейші. Ё-моё, қарным ашып кетті сосын морковь жеп алайыншы. Морковь жақсы көремін. Ой, екінші жер мына жерде. Е, жеп қалды, тойдырмайды қарным бар ғой, осы сәбіз жеп. Ойбай, тойып қалдым ғой сразу. Так, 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 жүрейік. Аналар ше не, қаяқтан келді екен, ё-моё. Мына жерде тағы біреу жүр. Так, мына жерге секірейік деп қатып жатыр енді. Так, е, Сизи, шықсай! Шықсай, неғып жүрсің ол жақта? Үстіңе киіп алсай бронигіңді. Бронигің қаяқта? Броник бермеді ғой маған. Е, қума ше, не қуып жатсың? Ема, аналар жительдерді кәдімгідей қырып жатыр. Мен ойласам, а! Ема, анау! Қатып жатыр, қатып жатыр. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Бека. Бір дракон. Екі дракон. Короче, ей, не қуасың «Бека» деп? Ай, менің бір досым бар еді соны. А! Кет бір. Ё-моё. Има қатып жатыр, достар. Дима, мына жерге мынандай өсіп кете береді. Просто. Ей, есік. Короче, Үйге біреу кіріп кетті. Ай, видеоны аяқтамай. Ойбай, мынаны өлтіріп тасташы. Ей, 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 ё-моё, қаяқтан ал? Ой, шеш, бері келші, бері. Келші. Ей, мә, О, мә, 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 мә. Ей, мә. Қаяқтан шығасың? А! Бұл келмейді. Ойбай, шықты ғой анау қайтадан. Короче, сіздермен бірге болған мен, Күншуақ, және мен қасымда Сизи. Сау болыңыздар. Келесі бөлімді күтіңіздер енді. Бүгінгі бөлім осындай болды енді. Ауылды құтқара алмадым мен, білмеймін. Аналар дейтін жесткий, мықты. Сау болыңыздар.